Орал қаласында екі елдің байланысын одан әрі нығайту мақсатында достықта шекара жоқ. Жастар, диалог, мәдениет атты халықаралық достық пен ынтымақтастық форумы басталды. Аталған форумға еліміздің барлық өңірінің және Ресей Федерациясының шекаралас аймағының белсенді жастары, республикалық және облыстық жастар ұйымдарының өкілдері қатысуда. Көшімен тату бол қай кезденде қазағы қағайда. Ресей елмен байланыс кеше де бүгінде беріктігін сақтап келеді. Соның жалғастығына жұртшылық тағы бір мәрте куә болды. Өзара ынтымақтастыққа бағытталған іргелі шара халықаралық және өңір аралық жастар ынтымақтастығын кеңейтуге, тату көршілік қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған. Форум барысында қатысушылар үздік әдістемелер жобалармен өзара алмасып, мәдениет, кәсіпкерлікті қолдау салаларында жастар ұйымдарының тәжірибелерін зерттеуге арналған іскерлік кездесулерге қатысады. Негізгі мақсат осы жастар саясат саласындағы негізгі тәжірибелермен бөлісу, олардың бірлесе жұмыс жасау бойынша жобаларды жүзеге асыру болып табылады. Яғни біздің форумның аясында әртүрлі шаралар, оқыту семинарлары ұйымдастырады. Сонымен қатар осы үздік тәжірибелер алаңы деген шара болады. Бұл жерде осы Қазақстан бойынша және Ресейдегі ең үздік жастар мәселесін шешуге бағытталған жобалардың таныстырылымдары өтеді. Соларды қалай жүзеге асырады, қандай мәселелер бар, соның бойынша талқылау болады. Пленарлық отырыс аясында Ресей Федерациясының жастар саясат саласындағы өкілетті органдарымен республикалық жастар ұйымдары және облыстық жастар саясатының арасында өзара ынтымақтастық пен достық туралы екі жақты меморандумға қол қою рәсімі өтті. Қол қою рәсімінде форум қатысушылары меморандум екі елдің достығын нығайтуға, жастар саясаты жұмысын жақсартуға, сондай-ақ жастар ұйымдарын жетілдіру бойынша бірлескен бастамаларды іске асыруға ықпал ететіндігін атап өтті. Приехали мы с Астраханской области. Біз Астрахан облысынан келдік. Делегациямызда 3 адам бар. Астрахан көп ұлтты аймақ, сол себепті біз ұлтаралық қарым-қатынастың, достық қарым-қатынастың нығайтуға бағытталған форумдардың қандай маңызды екенін білеміз. Біз өңіріміздегі жолдастық қазақ мәдени қоғамдастығын және жастар ісі агенттігін кеңінен таныстыратын боламыз. Форум аясында кәсіпкерлікке бағытталған жаңашылдықтар туралы жаңа ақпараттар алып, құнды тәжірибе жинақтаймыз деген сеніміміз мол. Форумға еліміздің барлық өңірінің және Ресей Федерациясының шекаралас аймағынан жалпы саны 300 белсенді жас қатысуда. Үш күнге созылатын фестиваль барысында қатысушылар қаланың көрікті жерлерін аралап, спорттық және көпшілік мәдени шараларға қатысатын болады. Үлсіра Марат, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабдиялов, Ақжайық телеарнасы.